billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kurmetli mumun musulmanlar, kurmetli cemaat, Allah Teala barşamızın niyetimizi kabul etsin. Jana okuğan sizlerden bizlerden akşam namazımızda Allah barşamızdan kabul etsin. Allah'a şükür, mineki sizde, bizde olsa Allah Teala'nın üyini alıp bilgen, Allah'ın bergen hidayatı, imanı. Allah Teala köp halıktın içinde sizlerden bizlerde tanıdıp özünün doğru yolunu nasip etti. İman verdi. Sol iman sebebinde sizden biz Allah'ın bugünkü kasetli üyünde jinaldık. Kürmetli bağırlar, özleriniz bilesizler, Kazakistan Müslümanları Dini Baskırmasının törağası, bas müfti, Ержан Қажы, Малғажыұлы Хазреттің келуімен көптеген имамдарға жоспарлар бекітіліп, сол жоспарлар негізінде жұмыс атқарып келе жатырмыз. Соның бірі бүгінгі мынау сізден біздің кездесуіміз. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы өз жанынан республикалық ақпарат насихат тобын құрды. Ол топта бірнеше елімізге белгілі шет елдердегі әлемдік ислам тану университеттерін жоғары білім бітірген азаматтар құрайды. Соның мінекей осы биыл, осы сәуір айының аяғындағы күндерде дүйсенбіден бастап Астана қаласына арнайы ақпарат насихат тобының мүшелері келді. Кеше дүйсенбіден басталды, кездесулер жүріп жатыр. Бүгінгі кездесуіне Алла нәсіп етіп, Әзірет Сұлтан ең үлкен еліміздегі мешітте бүгін иншалла жүргелі отыр. Бүгінгі біздің кездесуімізге келген қонағымыз, ғалым бауырымыз, елдің сүйіп тыңдайтын бауырымыз Арман Қуанышбай, неге келіп отыр арамызда. Арекеңді бәріңіз білесіздер, Алла разы болсын, біздің шақыруымызға жауап беріп келіп, арамыздан табылып отыр. Арекеңе Алла разы болсын дейміз. Өзіне, отбасына, бала шағасына Алла амандық берсін, екіне бақытын берсін, Алла өз алдында дәрежесін көтерсін деп дұға етеміз. Және Арекеңмен бірге Нұрмұхаммед Именов деген Алматы қаласының орталық мешітінің наиб имам келді. Ол бауырымыз да ғалым азамат, орыс тілінің маманы. Ол қазір басқа жерде кездесу жүргізіп жатыр иншалла. Осы екі азамат иншалла жұма күніне дейін біздің Астана қаласында болып бірнеше жерлерде кездесу жүргізеді. Уақытты қысқартып қорытындылай келе, құрметті жамағат, бүгін осы кездесуімізде Алла бұйырса джихад мәселесінде айтады иншалла Арекең. Шынында да білесіздер, Аллаға шүкір, Аллаға тауба, Аллаға сансыз мақтаулар болсын. Сізбен бізге Алла осындай керемет, егеменді, тәуелсіз отан берді. Ол Қазақстан. Осы тәуелсіздікте өмір сүруді нәсіп еткен Аллаға мақтау болсын. Бұл тәуелсіздік үшін сізбен біздің қанша ата-бабаларымыз тер төкті, қанша сынақтан өтті. Бұл бізге оңайлықпен келген жоқ. Енді осы тәуелсіздікті, бірлікті көре алмайтын дұшпандар да аз емес. Солардың кейбірі дінді жамылып, біздің арамызға іртік салғысы келеді. Біздің кейбір бауырларымызды джихад бар, оған бару парыз деп, сыртқа шығарып, саудалағысы келеді. Біз оларға алданбауымыз керек. Біз Аллаға иман етеміз. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллямды сүйеміз, ереміз сүннетіне. Құдайға шүкір, мүфтиіміз бар, ғалымдарымыз бар елімізде. Біз шариғатты солардан тыңдауымыз керек. Сонда иншалла бізді ешкім адастыра алмайды. Сондықтан құрметті бауырлар, бүгін Арекең осы джихадқа байланысты жан жақты сізбен бізге түсіндіріп өтеді. Алла бұйырса, ертең ақшамнан кейін, ақшам намазынан кейін осылай Садауқас Қажы Ғылмани мешітінде кездесу болады. Ол жердегі тақырып масхабтың қажеттілігі. Масхаб төңірегінде болады. Арамызда бар ғой, кейбіреулер айтады, масхабтың не керегі бар деп. Осының
Мен маңызын иншалла ертең айтып беретін болат. Уақыттарыңыз болса, ол жаққа да келулеріңіз болады. Ал енді сіздер мен біздерге ең қажетті үлкен бір мәселе ол бірлік. Мұсылманның бірлігі, үмметтің бірлігі. Бірлік жөнінде Нұрастана мешітінің жұма уағызында әрекең тағы да иншалла айтатын болады. Сондықтан құрметті момын мұсылмандар, құрметті Астанадағы біздің мұсылман үмбеті, сіздерге қысқаша хабарлама бердік. İnşallah ел үшін, ел басы үшін осында керемет мешіт соғып берген. Дін басы үшін әрқашан дұғада болайық. Еліміз тыныштықта болсын. Алла Тағала осындай мамыражай заманды бізге мәңгі етсін дейміз. Баршаңызға Алла разы болсын. Алла Тағала сізге разы болсын келіп осындай қатысып жатқандарыңызға. Уахиру дауана анилхамдулиллахи раббил алямин. Онда кезекті арекеңе береміз. Алла разы болсын. Алхамдулиллах вассалату вассаляму аля расулиллах. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمان بورلار خوش келіпсіздер Алла Тағала әрбір басқан қадамдарыңызға осы мешітке келіп Алланың үйіне Аллаһтың зікірін іздеп келген әрбір мусульман мұминға табанына сауаптардан жазсын Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам бізге асыл дінімізді тек қана көздің жасымен, қаламның ұшымен емес, білектің күшімен де алып келгендігі рас. Көп адамдар бірақ осы бір білектің күшін біздің исламдағы осы бір түсінбестік тұсымызды өзінің бір саяси, өзінің бір қалтасының мүддесіне қолданып кетіп жатқандай көрінеді. Осындай бір жұрттың қолына қолшоқпар болып қашанғы дінімізді түсінбей жүре береді екенбіз бауырлар. Исламда сондай бір түсінік бар. Бір түн бойы намаз оқығаннан гөрі бір сағат білім іздеген абзал дейді. Бір сағат білім іздеген абзал. Шайтанға мың абид Яғни мың құлшылықты сүйеуші, құлшылық етуші адамнан гөрі бір алим, яғни бір білуші адам ауыр болады екен. Өйткені білмейтін адамды адастыру оңай, ал білетін адамды адастыру қиын болады. Ислам діні өте бай, өте шоқтығы биік, кеңдігі үлкен ұлы болған дін. Исламның кеңдігі сонша өзінің аумағына бүкіл ұлтты, жер бетінің бүкіл халқын ер мен әйелді сыйдырады. Исламның тереңдігі сонша бүкіл ғасырларды, жылдарды сыйдырады. Ислам ешқашан ескірмейді. Ислам ешқашан бір қамти алмаған шеті болмайды. Жақында бір сөз естім, бір дін маманынан ол кісі айтады. Тұрмыстық, мынау қазіргі техника, инновация, даму, бұл өмірдің үлкен бір ауқымды бір бөлігі. Ал дін деген кішкентай бір соның бір бөлігі дейді. Ислам Осылайша бір адамдардың түсінігінде қалыптасады екен. Ол кісінің айтқан дәлелі былай екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам бірде құрма бұтағын қиып жатқан кісілерді көріп қалады. Сөйтіп, бұны неге қиып жатсыздар деп таңырқап сұрағанда әлгі кісілер пайғамбарымыз осыны ұнатпады-ау, қимау керек-ау деп сол қалған құрманы қимай қоя салады. Келесі жылы көктемде қиылған құрма ағаштары жеміс береді де, қиылмағаны жемісіз қалады. Соны пайғамбарымызға келіп айтады, сіз өткенде осы жерден өтіп баратқанда неге қиып жатсыңдар дегесін біз қимай қойып едік. Соның әсерінен бе мына құрма ағаштардың біразы жеміс бермей қалды дейді. Сонда пайғамбарымыз сіздер өз істеріңізде маман емессіздер ме? Мен мұны жай сауал етіп қойдым ғой дейді. Осы бір сөзді кейбіреулер ойлайды. Мені көрдің ба дейді.
техника, инновация, даму деген ол мәңгі бақи бір үлкен нәрсе, адамға қажет нәрсе. Ал дін дегеніміз бұл өзіне керек уақытында ғана керек дейді. Қалған уақытта тіпті пайғамбардың өзі де шекте тұра салады дейді. Біз осы ұғымды басқа жағынан тексеріп көрейікші. Діни тұрғыдан айтпай-ақ қояйын. Ақыли тұрғыдан айтайықшы. Техника, қазіргі дамып жатқан ғылым білім нені зерттейді? Айтыңыздаршы, нені зерттейді? Мақсаты не? Зерттейтіні топырақ, су, темір, ағаш, басқа да материалдар. Ал мақсаты адамның өмірін қолайлы ету. Дұрыс па? Осымен бүкіл технологияның шекарасы тәмам болды. Бітті. Яғни бір адам, енді мысалы қазір аузын толтырып, қазір техника деген ондай мұны маман, мұны мынандай жаңалық, бүкіл аузын толтырып айтсын. Бірақ осы сөзбен айтамыз. Адамның ішкенін, жегенін оңай жеңіл ету үшін істелінген заттар. Бітті. Енді ойлаңыз, сіз сонда тамақ үшін дүниеге келдіңіз ба? Тамақ үшін өмір сүресіз бе? Тіпті қарапайым халықта мағына бар емес па сөзінде? Былай деп айтар, мен дейді, мен тамақ үшін ғана жұмыс істеймін. Ал біреулер айтар, мен соның керісіншесі дейді. Яғни жұмыс істеу үшін тамақ жеймін дейді. Екеуінің айырмашылығын айтып кетеді. Ол есікке емес, мен манағы есікке кіргім келеді. Ислам ше, ислам нені зерттейді және мақсаты не? Исламның зерттейтін орны адамның руханияты мен жүріс-тұрыс тіршілігі. Ал мақсаты адамды неге келді бұл өмірге? Қайда барады деген сауалға жауап беріңіз керек. Бұл өмірге неге келді? Және қайда барадынан үлкен сауал жоқ шығар, бауырлар. Оған сіздің зерттеген компьютеріңізді, дамып жатқан ұшақтарыңыз бенен бүкіл технологияңызды жауап бере алмайды. Мұның барлығы жай ғана адамның қолайлылығын осы өмірде рахат боп жүрсе екен деген бір нәрсені ғана көздейді, бауырлар. Дін оны зерттемей қалмайды. Дін соның ішінде, сол технологияның ішінде, сол технология адалдан болса, адалға жұмсалса, адамның жақсылығына болып, адамның зияндығына болмаса деп, тіпті сол технологияның үстінен үкімдарлық етеді, бауырлар. Осы бір нүктеден біз қазіргі өзіміздің керекті тақырыбымызға келейік, бауырлар. Мұның барлығы неге айтып жатыр? Біз дінімізді түсінбей, дініміздің шекарасын, кеңдігін, тереңдігін ұғынбай тұрып, көп қателіктерге барып жатырмыз. Сол үлкен қателіктердің бірі бүкіл әлемнің барлығына қадымгідей ұстаз болудың орнына ислам діні көп адамдардың қолшоқпарына айналып кетіп жатыр. Себебі мұсылмандар бауырлар сауатсыз. Сауатсыз болғаннан кейін, өзінің дінін ұқпағаннан кейін не деген орасан қателіктерге барды. Сол қателіктердің жан күйзелтерлі ең ауыр қателігінің бірі джихад ұғымын түсінбеу. Сол джихад ұғымын түсінбегеннің салдарынан жұрттар исламнан қашуда. Қалай? Ойлайды. Мұсылман деген ол экстремизм, терроризм. Мешітке бармаңдар. Мешітке барсаңдар сені қызыңның басынан орамал тағып, сәуршіндетіп, қап кигізіп қояды. Балаңның басына тақия кигізіп, сақал кигізіп қояды. Ескі заман 15-ші ғасырға өтіп кетесің. Бұл заманның дамуынан қалып кетесің. Мұсылмандар дамымай қалған. Мұсылмандарда ақыл жоқ. Мұрнынан қайда тартсаң, сонда кете беретін бір
тірі жан біреу дейді. Осылайша сезінеді ислам дінін түсінбейтін халық. Өтірік деймізші. Бауырлар, мұның себебі біздің өзіміздің дінімізді білгіміз келмейтіні және ұғынбайтынымыз. Оны толық зерттемей, бірден қолшоқпар боп шауып кете беретініміз бауырлар. Жихад ұғымы жайында сол үшін бір кішкентай болса да тоқталып өтіп кетейік. Уақыт қалса, иншалла, сауал-жауап етерміз. Джихад бұл арабтың сөзі. Мағынасы сіздердің енді имамдарымыз жұма намазда да, бөлекте газет, журнал, интернет беттерінен әбден айтып құлақтарыңыз жауыр еткен шығар. Дегенменен осы бір нәрсеге тоқталып өтіп кетейікші және бір рет. Джихад сөзінің лұғауи сөздік ұғымы күшті жұмсау, күресу дегенді білдіреді. Яғни джихад ол күрес. Ал истилахи, яғни терминологиялық мағынасы бұл исламның кәлимасын жоғары ету. Аллаһтың сөзін жоғары көтеру күрес болады. Мысалы, исламды таныстырған ғалымдардың бірі, мысалы, қазіргі кейбір адамдардың өзіне, мысалы, үлкен мынау осы кісінің ұғымы дұрыс деп жүргендердің бірі имам Ибн Таймияның айтқан сөзі бар. Тарифуху джихад сөзінің тарифі бәдлүл усъи ва хуал қудрату фи хусули махбубил хақ. Аллаһтың сүйікті ісіне жету үшін күш құдіретін жұмсау. Яғни Аллаһ нені сүйеді, соған жету үшін күш құдіретті жұмсау екен. Бұл өте қысқа және әсем түсініктердің бірі болды. Исламда джихад сөзінің мағынасы ғана емес, оның шарттары, оның орны, оған қарсы болушы, тыюшы нәрселер, бұның барлығы толық дәрежеде шегараланған. Сол шегараларға тоқталып өтейік. Исламның алдындағы джихадтың орны. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям джихадты түсіндіргенде, джихад исламның биік бір өркеші шыңы деп кетті. Ол не деген ұғымды білдіреді екен? Ислам дегеніміз, бауырлар, бұл үлкен бір адамзатты қараңғылықтан жарыққа алып келуші дін болса, оның шыңы джихад екен, яғни күрес екен. Сіздің өмір бақиғы тоқтамайтын күресіңіз. Бұны осы джихадты түсіндірген кезде іс барысынан ұғынып аларсыз. Джихадты Зәдүл Маат кітабында мысалы Ибн Қайым деген кісі былай деп түсіндіреді. Джихадтың түрлері бар. Олар джихадул куффар, кәпірлерменен джихад ету. Бұл екі түрлі болады. Джихадут талап ва джихадут дафа. Яғни талап ету джихады, кәпірлермен және қорғаныс джихады дейді. Мен әдейі қысқа-қысқа таныстырып өтіп кетем, және сонан соң оның астын сызып ұғындырып кетем, бауырлар. Джихадут талап дегеніміз ол исламның сөзін жеткізу үшін, яғни уағызды, ислам уағызын, ислам сөзін жеткізу үшін тосық болған нәрселерді тоқтату. Бір. Ал джихаду дафа дегеніміз, ол исламды, елді, жерді қорғау үшін жасалған джихад. Мұны түсінеміз бұл. Отанды қорғау. Пайғамбарымыз айтқан, кімде-кім малы үшін өлсе шахид, жаны үшін өлсе шахид деген сөздері бар. Және джихадтың бір түрі джихадул мунафиқин уәл муртаддин. Діннен шыққан және 200 адамдарменен күрес. Бұғат, исламға қарсылық еткен дұшпандармен күрес. Және төртінші үлкен дәрежесі ол джихадул нафс. Адам өзінің нәпсімен күрес. Ал бесінші джихадул шайтан дейді. Шайтанмен күрес.
Осы бір нәрселерге тоқталып, қазіргі заманға сай салыстырып кеткім келеді. Соңғы джихадынақ, джихаду шайтан мәселелерін қарастырамыз. Бірақ қазіргі біздің ауқымды дамып баратқан осы жастардың ішінде, осы мысалы Сириядағы, Йемендегі соғыстарға кетіп бара жатып, соны джихад деп бара жатқан азаматтардың, соны дұрысау деп ойлап жүрген азаматтардың құлағына алтын сырға есебінде әдейі айтып отқан мәселе еді бауырлар. Біріншіден джихадтың шарттары болу керек. Міндетті түрде соғыстың, яғни джихад дегенде мен дәл осы жерде қарулы соғысты айтып өтейікші. Қарулы соғыстың міндетті түрде шарты болу керек. Соның бірінші шарты ол ислам, мұсылмандықты қабылдаған адам, екінші еркек адам, үшінші балағатқа жеткен адам, төртінші ақылы дұрыс адам, бесіншісі қол, аяғы, көзі бүтін адам, алтыншысы соған күші жететін, мұсылмандардың күші жетуі міндет болатын зат. Және изну валиул амр міндетті түрде әмірші болуы керек болады. Қазіргі кездегі джихадтың осы ішіндегі амалдардың шарттардың біразы орындалмаған. Орындалмағанның ең үлкені біріншісі халифа. Халифаны ол кісілер сайлап қойды ғой десеңіз, біліңіз. Халифа шураменен сайланады исламның заңында. Бұл мазхаб бойынша бекітілген. Шура дегеніміз кеңес. Ол кеңес қарапайым бір 4-5 адамның кеңесімен, немесе халифа өзі таңдап алған адамдардың кеңесімен тұрмайды. Қазіргі мысалы мынау ИГИЛ деп айтып жатыр ғой, өзін ислам мемлекетіміз деп жариялаған халықты айтып жатыр. Осы топ біріншіден халифаны сайлап алды, сонан соң шураны сайлады. Теріс қарай істеді. Және шураның, яғни сол кеңестің, ислам кеңесінің адамдары міндетті түрде исламдағы ірі-ірі ғалымдар болу керек. Ал бірақ ол жерде онда емес. Бұл да дұрыс орындалмаған. Және ірі-ірі ислам ғалымдары кеңесе отыра, бізден ішімізден әмірші болуы қажет болып қалды деп, әміршіні, халифті сайлайды. Сонан соң халиф өзінің кеңесімен кеңесе отыра джихад, яғни қарулы соғысты жариялайды. Бірақ ол жариялаудың өзі екі түрлі болады. Кифая болады, фарз айын болады. Егер мұсылман еліне жау шауып үлкен болса, бұл кезде фарз айын болады. Бірақ ол ол жерде болып жатқан жоқ. Екіншіден фарзы кифая. Исламды, исламның дағуатын жеткізу үшін біз соғысып жатырмыз десе, тағы да бұнысы қате болады. Себебі Сирияда ислам дағуаты тоқтап қалды деп кім айтты сізге? Сирияда мысалы осы тыныштық уақытында барғанда көретін едіңіз. Кітаптар, ислам туралы кітаптар кәдімгі сөрелерді сындырып тұрады түрінен. Неше түрлі түрімен тұрады. Видео кассета, аудио дисктер, бүкіл естесіз бе, көресіз бе, ислам мәліметтері толып тұратын бұл жерде ислам дағуатына ешқандай да тосық жоқ еді. Және бір қателігі. Мешіттерде, университеттерде, институт, тіпті мектептерде де ислам пәні сабақ берілетін. Соғысқа орын жоқ еді. Бірақ бұл жерде соғыс пайда болды. Бір қандай да бір саяси күштерменен. Сол жерде ортадан, бел ортадан ала атты біреу шауып кіріп келді да, исламның туын желбіретіп. Мен халифпін деді. Бұл ислам заңына, шариғат заңына мүлде қайшы нәрсе бауырлар. Және ислам шарттарының бірі құдра, мұсылмандардың күш құдіреті еді. Күш құдіреті бірлікте тұратын еді, бұлар одан бастаған жоқ. Онан соң зүкур, еркек адамдар соғысу керек еді. Бұлар әйелдерді пайдаланып жатыр соғысқа. Пайғамбарымыздың Айша анамызға айтқан сөзі бар. Айша анамыз бұл сахих хадисте келеді. Айша анамыз келіп айтады пайғамбарымызға: «Уа Расулалла, біз де соғысамыз ба қару алып?» дегенде, «Сіздер үшін де джихад бар, бірақ өлім жетімсіз болған джихад ол қажылық пен умра деген еді пайғамбарымыз. Әйелдер үшін де джихад бар, ол не? Ол қажылық пен умра екен».
Ya Peygamberin janında soğuskan əyildər bolğan. Bıraq olar jaraqatlı tanışı, janındagı oq tüsip qalğan sadaqa atatın qoy o kezde. Tüsip qalğan oqtardı terip beruşi adamda, jardemşi adamlar qana edi. Bıraq kazirgi top əyildərdi satıp alat jäne satat qulluqqa. Müslüman əyildərdi bolsa кешіріңіздер, қартайтын демеңіздер, жезеушілікке пайдаланады. Мысалы, өткен жылы Тунистің муфтиі былай деп айтты. Біздің Тунистен 20-ның үстінде қыз келіншектер Сирияға барып, бірнеше ай бойы тұрып, джихад жасап қайтып келдім деп мақтанды. Барлығы дерлік екіқабат болып келді. Бір адамға тиген жоқ олар. Бірнеше адамға тиіп шыққан сол айлардың ішінде. Олар сонда сол әйелдерге айтады екен дейді. Сен джихадшыға қызмет қыл деп. Сөйтіп қызметші әйелді кезекке қойып қояды екен. Бүгін мысалы пәленшенің кезегі, одан кейін түгеншенің кезегі, одан кейін түгеншенің кезегі деп. Исламның қай жерінде мұндайды көрдіңіз? Пайғамбардың сахабаларынан қашан мұндайды көрдіңіз бауырлар? Қашан осындай нәрсені көрдіңіз? Пайғамбардың бір ауыз айтқан сөзі бар ма? Құранда айтылған сөзі бар ма? Осындай қылып исламды көрсету, бұл исламды қаралап, бүкіл елге, осы бүкіл жаһанға мұсылмандарды әдейі қарабет қылу үшін жасалған, бұл исламға жасалған дұшпандық бұл. Бұлар ислам мемлекеті емес, исламды жою үшін құрылған мемлекет. Исламды жоқ қылу үшін құрылған мемлекет. Джихадтың шарттарының көп шарттарын осылайша бұзып кеткен. Көп шарттары бұзылған. Одан бөлек. Мысалы, джихадты тоқтататын, яғни соғысуға, қарулы соғыс алып баруға тыйым салынатын тыйымдар бар. Солардың бірі мұсылмандар мен олардың арасындағы келісім шарттар. Бірінші орында пайғамбарымыз соғысқа жөнетіп жатқан кезде не деп айтатын білесіздер ма? Бірден барда қойып кет соғысқа дей ма? Жоқ. Өзінің қол астындағы әскер басына айтатын. Сен барған елге исламды ұсын. Оны қабылдаса, сенің бауырың дейді. Егер оны қабылдамайын десе, соны қабылдамайын десе, екінші шарт. Сен өз дініңде қаласың. Сенің шіркеуің де, сенің басқа табынатын ғибадат ханаларың да мұсылмандардың қорғауында болады. Түсінесіз ба? Мұсылмандар сол шіркеудің бұзылмауы үшін қан төгеді. Түсініп тұрсыз ба? Яғни мен сенің шіркеуің бұзылмасын, ғибадатыңды тыныш оқу үшін мен сені қорғаймын. Сен бірақ яғни әскери налог төлейсің, джизия. Балаларыңның біреуі әскерге бармайды. Біз сені қорғаймыз, сен ислам әскерін ұстап тұруға бір қандайда мөлшер джизия төлейсің. Оның өзінде тек қана байларың ғана дейді. Жағдайы бар байлар ғана. Кедейлер ше десе, кедейлерді біз бағамыз дейді. Түсінесіз ба? Кедей кәпірлерді де ислам бағады. Оған дәлелім Омар халифаның бір яхуди кісіні көргендігі бар. Бір күні көшеде келерсі бір қары өте қартайған яхуди кісі қайыр сұрап тұр дейді. Омар тоқтай салып, сізді мен танимын ғой, сіз осындай дәрежеге жетіп қапсыз, қайыр сұрап тұрсыз ба дегенде, иә дейді. Жас уақытымда сауда жасадым, жағдайым болды, енді қартайғасын қолымнан келмей, үй ішімнің осылай жұтаңдауына келіп, қайыр сұрауға барып тұрмын дегенде, қайыр сұрамаңыз. Кезінде жағдайыңыз барда, сіз ислам деп, мұсылмандарға деп төледіңіз, енді біздің төлейтін уақытымыз келді. Мына кісіге белгілі бір мөлшер қаражат тауып беріп отырыңыздар ай сайын деп, ол
Түсінесіз ба? Бұл біздің ислам. Қазіргі сіздердің YouTube-та көріп жатқан нәрселеріңіз қандай білесіз ба? Христианды ұстап алады да басын кесіп тастайды, мақтанады. Қарапайым қара халықты ұстап алып басын кесіп тастайды. Сөйтіп біз исламды тұрғызып жатырмыз дейді. Қашан кінәсіз адамды өлтіруге пайғамбар бұйрық берді айтыңызшы? Қашан бұйрық берді? Бауырлар, исламның атын жамылып, исламды бұзуға келгендігі осы жерден де көрінеді. Пайғамбарымыз сонда әлгі әскер басын жөнетіп баратып не дейді? Бара жатқан жерде ағашты сындырма, үйді бұзба, қариялар менен әйелдерді өлтірме, тиіспе дейді. Бұлар не істеп жатыр? Барлығын қиратып бара жатыр. Әйелдерді де, қарияларды да өлтірді. Жақында сол мәліметтердің біреуінде жазылған, былтыр осы ислам мемлекетімін деген топ 150-ге жақын әйел кісіні, ішінде екі қабаттары да бар, жүктілері де бар, әйел кісілерді өлтіріп көміп тастағандығы. Неге десе, ол кісілер жариялайды дейді. Бұлар исламға қызмет етуден бас тартты. Яғни кезекшіліктен бас тартты да. Яғни сонда исламға қызмет деп түсіне дегенде, сон әйел кісі барып, соларды бүкіл бәрін қандырып шығу керек төсектес болып. Сол жігіттерге айтсыншы, сенің қызыңды жіберші қазір осы жерге деп. Көрейік қызмет қылсын, исламға қызмет қылсын. Анаңды жіберші исламға қызмет қылсын деші, не дейді екен? Бауырлар, біздің дінімізде жоқ нәрсені алып келіп жатыр. Исламның атын жамылып. Қарулы соғыс өзінің шарттарымен келеді. Оған белгілі бір нәрселер белгіленген. Солардың тағы біреуі маслахату захира деп айтылады. Мавания, яғни джихадты тоқтатып, тыйым салуға себепкер болған нәрсенің біреуі мұсылманның исламдының пайдасы дейді. Бұл жерде олар діннің пайдасы деген нәрсені түсініп тұрған жоқ. Қайсысы пайдалы, қайсысы пайдасыз екендігі. Оған дәлелім Худайбия сулха. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам түс көреді. Түсінде умра қылған болады, Меккеге барып. Мен Меккеге барып умра қылады екенмін дегенсін, бүкіл мұсылман жиналып жанына еріп пайғамбарымен Меккеге кіре берісте, Худайбия деген далада бұл кісілерді кәпірлер тоқтатып, тоқтаңдар, келісім шарт қылайық дегенде пайғамбарымыз тоқтап келісім шарт қылады. Сол келісім шартқа тек қана Абу Бәкір ғана басын иеді. Пайғамбар қалай айтты, солай істейміз деп. Омар да, Омар деген сахабаның өзі пайғамбардың бұл стратегиясын, бұл даналығын ұқпады. Соның өзі адам ғой себебі. Ұқпай пайғамбарымызға келіп, «Я Расулалла, неге біз бір кәпірлермен келісім шартқа тұрамыз? Неге біз бүкіл келісім шарттың бәрін осыларға беріп қойдыңыз?» деді. Шынмен пәлен түзілген келісім шарттың 90-80 пайызы кәпірлердің пайдасына еді. Мысалы, солардың біреуі, егер Меккеден бір адам мұсылман болып Мадинаға қашып кетсе, соны кәпірлер алып келе алады. Бірақ егер Мадинадан бір адам «мен кәпір болдым» деп Меккеге қарай қашып кетсе, оған ешкім тиіспейді. 10 жыл бойы соғыспаймыз. Осындай көп деген біраз мысалдардың бәрін айтып тастайды. Соның бәріне пайғамбарымыз «иә» деп келіседі. Алла Тағала содан кейін Құранда аят түсіреді. «Инна фатахна лака фатхан мубина». «Ей Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям, біз сендерге жеңіс бердік» дейді. Келісімші, бірақ жеңісті. Жеңіс беріп. Өйткені бауырлар,
Сол, мысалы, қазіргі саяси тілмен айтсаңыз, сол араб жазирасында үш үлкен күш тұрған еді. Мұсылмандарға қарсы болып. Біреуі ең үлкені меккеліктердің, құрайштардың кәпірлері, екіншісі ғатафан тайпалары. Оларда идеология жоқ, бірақ орасан күш бар, кім ертсе соған жүре беретін еді. Үшіншісі Хайбардағы яхуди қауымы еді. Пайғамбарымыз бір қауымның, ең үлкен қауымның аузын жауып келісім шартты түзеді де, келісім шарт біте салысымен, сол келісім шартты қол қойып тәмам бола салысыменен Хайбарға қарай соғысқа шығады. Хайбарға қарай солтүстікке бара жатып, әдейі Ғатафанның еліне қарай бұрған кезде, ана кісілер бұл Хайбарға келатқан жоқ, бізге келатыр деп үйлерін тастап қашып кетеді. Сөйтіп бір дұшпан емес, екінші дұшпанды қашырып, үшінші дұшпанның үстіне барып тоқтап, Хайбардың барлығын дерлік басып алады, фатх етеді. Осылайша бір қаланың үшімен үш бірдей дұшпанның аузын жабады. Бұл үлкен жеңіс еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұсылмандардың барынша қаны төгілмейтіндей, барынша қан емес, қаламның ұшымен бітіп кететін нәрселерді болып қалса, соны солай бітіретін дана кісі еді. Ал қазіргі кейбіреулер бір нәрсе болса, джихад деген қолындағы калашников деп түсінеді. Бауырлар, бұл пайғамбардың алып келген діні, пайғамбардың алып келген насихаты болса, ал мына кісілердің ұсынып жатқаны ешқандай да исламның джихад ұғымына келмейтін, пайғамбарымыздың сүннетіне, манхаджына дәл дұрыс бағынбайтын, мүлде исламға теріс болған жат ұғым бауырлар. Егер сіз Аллахқа және қияметке сенсеңіз, пайғамбардың сүннетін ұстанам деген адам болсаңыз, бауырлар, көзіңізді ашып қараңыз. Бүкіл исламдағы джихад жайындағы ережелердің бәріне түкіріп тастап, бұл джихад деп айтып жатқан жалғаншының соңынан ермеңіздер бауырлар. Исламдағы джихад қару джихадымен біте қоймайды бауырлар. Исламда, мысалы, өзіңіз ойлаңызшы, джихадты енді біздің қарапайым тілменен сәл төмендеу түсейікші. Джихадты төбелес дейміз, жұдырықтас ол. Енді жастарды айтпай-ақ қояйық. Жас 30-дан асқан кісілерді айтайық. Әсіресе 40-та. Өйткені ер азамат 40-тан барып ақыл тоқтатады дейді, дұрыс па? Енді осындағы 40-ты жоғалаған және 40-тың үстіне шыққан кісілерге айтайықшы. Сіздің алдыңызда бір мәселе келсе, бірінші орында жұдырықпен шешесіз бе деген сауал қояйықшы. Немен шешеді алдында проблемасын? Бірінші орында ақылмен шешеді. Ақылмен шешеді. Егер ол ер азамат, ақылы дұрыс болып жетілсе, сол күйі 40-та болса да менің жасым 12-де деп жүрген азамат болмаса, бірінші баспен шешеді. Өйткені мына өмірді көріп тұр. Қазір біреудің жағасынан ұстасам, пәлен статья, пәлен штраф, түгел сот кетеді. Ар жағын ойлайды, бірде мына жағасынан ұстайын, болды. Атпайтын таң, батпайтын күнде қалам. Бір қалам, мен оның жағасынан ұстап, әй десем, ол әйді демейді, қаламда сызып жібереді, болды. Жетеді сізге жауап ретінде. Қарасаңшы, түсінеді. Бұл қарапайым адамдардың өмірі бауырлар. Егер бұл жерге бүкіл ислам, бүкіл мұсылман үмбеті тігіліп тұрса не болар еді? Сіз егер мемлекет басшысы болып, бүкіл артыңызда дүйім елдің қаны мен жаны, бала шағасы исламның абыройы тұрса, сіз кеттік соғыса береміз дейсіз ба? Келісе алмай қалған адамның бәрімен? Жоқ бауырлар. Омар халифа не дейді? Омар халифа айтады. Егер осы Мадинаның шетінде, қотыр-қотыр жерлерде біреудің бір кедей бейшараның аты шалынып қалса, қиямет күні
сол шалынып қалған атына мен жауап беремін дейді. Соншалықты жауапкершілікті сезген халифа, сол нәрсеге мен жауап беремін дейді. Сондай бір сөздер айтылады. Омар халифа дүниеден өтті дейді. Дүниеден өткенде ол кісінің тақуалығын жанындағы бауырлары былай деп суреттеп береді. Егер дейді, адам өлсе, оған қабірге қойғаннан кейін Мүнкір Нәкір деген екі періште келіп, сенің дінің не, пайғамбарың кім, Раббың кім деп сауал қояды. Ал егер Омар өлсе дейді, екі Мүнкір Нәкір келсе, екеуін отырғызып қойып, сендердің діндерің кім, қандай, пайғамбарларың кім, Раббыларың кім деп сұрайтындай дәрежеде деген екен. О кісінің тақуалығын айтып жатыр. О кісінің Құдайдан қорқатынын айтып жатыр бауырлар. Бұл енді о кісіні бір сондай бір деп сөйлеткен жатқан емес. Бірге қан кешкен, бірге ыстық соқтың барлығын көрген үзінгілес бауырлар айтып тұрған сөздер бұл. Сол Омар халифа өзінің қол астындағыларға сондай қатты жауап берген. Қол астындағыларға соншалықты жанашыған бауырлар. Өзіңіз білесіз, Омар халифаның үйме үй кешке жақын аралап жүріп, аш қалған адамдар болса, солардың үйіне ұн тасып түнделетіп, солардың үйіне май тасып беретін адам болған. Сол Омар халифа сияқты хулафа-рашидиндардың соңынан еріңдер деп пайғамбарымыз өзі айтып кеткен жоқ па? Сондай хадисі бар ғой. Менің сүннетім және менің тура жолдағы халифаларымның жолын ұстаныңдар деген сөзі бар пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Сонда хулафа-рашидин тура жолдағы халифалар кімдер деген кезде Әбу Бәкір, Омар, Осман, Али деп бәріміз бір ауыздан жауап береміз. Бірақ сол төрт халифаның да бет алды кім көрінгенмен соғысқандығы тарихта бар ма екен? Халифтардың өздері, мысалы пайғамбар жарайды, сол пайғамбардың көзін көрген Әбу Бәкір 18 жасар бір жігітті соғысқа қолбасшы етіп сайлап, әскерді жөнетіп баратып, сол әскер басы 18 жастағы генерал жігіт қой, Зәйд деген. Сол генерал жігіттің атының үзеңгісін халиф, яғни үлкен ел басы, император жаяу атының үзеңгісін ұстап, топырақты кешіп жүріп, насихат айтып барады. Насихат айтып бара жатып, пайғамбардың сол насихатын келтіреді. Барған жеріне бірінші исламды ұсын, қабылдаса олар сенің бауырың, егер қабылдамаса джизия деген нәрсені түсіндіріп бер. Оларды біз қорғаймыз, бүкіл дінін қорғаймыз, бізге есіктерін ашып, исламды уағыздауға рұқсат берсе болды дейді. Исламды насихаттауға рұқсат берсе, біз сол насихаттауға рұқсат бергені үшін біз оларға қызмет қыламыз дейді. Егер оған көнбесе ғана, жоқ, біз сендерге дұшпанбыз десе ғана олармен соғысыңдар, солардың өзінде тек қана сол дұшпандарымен ғана соғысыңдар. Қарияларын, әйелдеріне тимеңдер, ағаштарын, үйлерін бұзбаңдар дейді. Соны айтып баратқанда, құрметті мұминдардың әміршісі, сіз жаяу, мен аттың үстінде тұрғаным дұрыс болмады ғой дегенде, сіздердің қызметіңізде жүріп, аяғымыз шаң болса, Алла қабыл етсін да деген екен. Халайық, Аллахтың қызметіндемін деп, осы халықтың қызметіндемін деп жүрген адамдардың насихаты да осындай еді. Бауырлар, қолыңызға қару алып, әйтеуір біреудің қолшоқпары болып кетуден шеттеніңіз бауырлар. Бұл исламның шақырған нәрсесі емес. Джихад деп алып, егерге бір нәрсеге қолшоқпар болып кетуден қашыңыздар. Ойланыңыздар бауырлар, ол жерде біздің исламға, біздің мұсылмандарға бір қандай да бір пайда тиіп тұрған жоқ. Ол жерде біреу-біреуді ақшамен сатып алып, бір-бірімен соғыстырып, ақшамен сатып алып, бір-бірімен татуластырып жатқан жерлер. Ол жерде сіздер, ол кішкентай бір мемлекет құрдым деген бір 5-6 адам, ары кетсе 200 мың адамнан құрылған
yani bir gana kaladan tıratın jinasanız, bırak kalanın tırgını gana bolatın adamlar memleket kırdık deyip koluna tuğustap otkanda elimde odan ülken, ülken memleketler solardı solay jiberip karab otur deyip oylaysızlar mı? Jok, ol jerde bağırlar. Olar da özünün kaltasına tıratın mesesini tırıp jatır. Bırak biz ol eskike kirmek koyarız. Sizler menen bizlerge maanızlı boğan ülken, odan ülken bir mesele var. Bağırlar, İslam sizben bizde jaksılıkka şakırıp, Allah'tın süygenine karay şakırsa, joğarda aytkanday jihad degenimiz ne dese, jihad ol Allah'tın süygen isine küş jumsau dep tüsündür deydi. Onda jihad degenimiz sizden namazga sabır edip keluiñiz, namazda turup ayağınız ağırsa da tarapı namazda, beliniz ağırsa da tike turup Allah üşin dep sol Kur'an'da estuiñiz, oraza tutup künniñ ıstığı bolup basıñızdan şıjıp tursa da Allah üşin dep oraza tutuiñiz, savatsız bolup jüreginizdegi şaytan balaşağa bak, üytpeyt bilimdi ne kılasın dese de İmamın altına gelip, "Men mağan Kur'an üyretiniz, mağan bilim üyretiniz" de bilimnin yolunda safar edip kelimiz boladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadı, "Kim de kim bilim izdep üyinen şıksa, sol qaytıp üyine kirgenge deyin Allah'tın yolunda boladı." Periştiler oğan kanatın tosıp, talasıp duradı. Bükül sudağı balık o kısının künasının keşirmen sıraydı degen eken. Sudağı balığın sanın bilesiz ba? Cihattardan en ülkeni bağırlar. Cihadun nafs. Odan kengisi cihadun şeytan. Bağırlar. Nafs benim cihat. Cene şeytan benim cihat. Siz benim bizge kazırgı kerek bolgan narsiye. Mısalı şeytan daytayız. Şeytanın cihadını kalay tüsünemiz dese, o iki satıdan tura. Birincisi, şubhalar men, kümandar men, dindegi her türlü savallar menen küres boladı. Şeytan osu narsen alıp geledi. Al ikincisi, her türlü osu kümandarın canındağı şeytanın özünün azgırıları boladı. Yani şeytanın kredin eskileri boladı. Şeytanın kredin kısa vaytayın o şerde. Bir neşe gana esigi var. O Peygamberimizin hadisinden alamız. Adamda bir şeyine niyet var. Eğer sol bozulsa, adamın bugün amalı bozulur. Eğer sol düzelse, adamın bugün amalı düzelir dedi. Ol cülek, ol mına jerde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kökürek soğuk görsetti. Jürek düzelse degen söz sizden imanınız da, namazınız da bär düzeledi. Al jürekke alıp geletin eskiler, şaytanın kiretin eskileri. Olar iki köz, olar iki kulak, olar mına tıl, olar mına kol men ayak. Dene müşeler. Peygamberimizin sözü var, tüsündirek bolu ışın. Kim de kim, iki jağı menen, iki ayağının ortasındağı нәрселерге кепілдік берсе, мен оған жәннәтті кепілдік етем дейді. Мен оған жәннәтті кепілдік етем дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның осы бір сөзінен ақ түсініп тұрмыз. Көзіңізді зинадан тыйыңыз. Арам нәрсеге қараудан, өзге бір адамның айыбын көруден тыйыңыз. Құлағыңызды харамнан тыйыңыз. Өсек өтірік, бомағыр музыка, ғайбат сөздер, осындай бір нәрселерден тыйыңыз. Бауырлар, қиямет қайым болады. Сол бір күні барлығымыз жалаңаш тұрып Алланың алдында бүкіл өміріңізден сұралып тұрасыз. Бүкіл өміріңізден сұраласыз. Қолыңыздан қазіргідей таныс, жора жолдас, аға туыс деген нәрсе келмейді ондай нәрсе. Жаныңызда тек қана амалыңыз тұрады. Жақсы жаман жасаған амалыңыз ғана тұрады. Соның жақсы болса, өміріңіздің әрмен қарай ісі дұрыс болады.
Сол жиған тергеніңіз жаман болса, қалған істің барлығы жаман болады, бауырлар. Сіз нәпсіңізді тайраңдатып қойып, қалаған нәрсеңізді істесеңіз, онда сіздің жететін жетістігіңіз көпке бармайды, бауырлар. Нәпсім деген нәрсені қалай түсінесіз? Ол сіздің ашуыңыз, ол сіздің жүрегіңіздегі бір қалау, ол жүрегіңіздегі бір рахатты іздеу болып табылады. İslam адамға рахат іздеме, өз өзіңді қина деп қойған емес, Құдай сақтасын. Бірақ адамға тәртіпті, тәрбиені, өнегені адамдықты үйретіп кетеді. Мысалы, İslam'ın артықшылығын қараңыз. İslam өзге бір діндер сияқты Құдай үшін ешкіммен қосылмай, мүлде жыныстық қатынасқа түспей өзіңді Алла үшін құрбан етіп өтіп кет деген емес. Бірақ İslam алаңсыз, Алла Құдай беріп қойды ол дене мүшені, соны қолданып жүре бер деп те айтқан емес. Екеуінің ортасына шегара қойып, некелес, некелессен адалың болады, некесіз ба, ол саған арам болады деді. Дәл сол сияқты бүкіл тамақты, аузыңа келген тамақтың бәрін ұра бер демеді. Дәл сол сияқты бүкіл тамақ жемей аштан, ана буддистер сияқты аштан құлап көзің шүңірейіп жат демеді. Екеуінің ортасын айтты. Алланың адал қылған заттарынан теріп жеңіздер, арам қылған заттарынан шеккеніңіздер деді. Адамға бүкіл шекараларын үйретті. Бұл шекараларда, бауырлар, үлкен даналық жатыр. Сіздің, біздің рухымызды, жан тәнімізді тазалайтын, Алланың ырзалығына жеткізетін жол жатыр. Арамнан қашсаңыз, Алла сүйеді сізді. Алла сізді сүйсе не болатынын білесіздер ме? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады. Егер бір адамды Алла сүйіп қалса, Жебірейіл айтады екен, ей Жебірейіл, мен мына адамды жақсы көрдім, сен де жақсы көрдің деген. Сонда Жебірейіл, мен де жақсы көрдім деп, бүкіл аспан халқына айтады екен, уа халайық, Аллах мына бір адамды жақсы көрді, мен де жақсы көрдім, сендер де жақсы көріңдер дейді екен. Аспан халқы бүкіл жердің халқына, уа халайық, мына бір адамды Аллах сүйді, оны Жібрейіл жақсы көрді, оны біз де жақсы көреміз, сендер де жақсы көріңдер дейді екен. Бауырлар, ол адамның өмірі қандай болады енді ойлаңызшы. Бүкіл ең адамның іздеген бақыты осы емес па? Адамның іздеген бақыты осы емес па? Кейбіреулер дін іздеймін деп, діннің рахатын іздеймін дейді. Сөйтеді де қарны аш отырып, бір болмағыр бір нәрселерді істейді, өмір бақи үйленбей кетеді, өмір бақи бір нәрсені істемей кетеді. Бауырлар, ислам діні адамның керекті қажеттілігін керекті бір арнаға бұрып қойып, қалған арналардан нәпсін Аллах үшін тыюды сұранып отыр. Егер соны сіз істесеңіз, Раббыңыз сізден разы болады, жүрегіңіз кең, шайтан сізден теріс болады. Екі дүниенің бақытын тауып, істеген ісіңіздің берекесін тауып кетесіз. Мұсылман адамның берекесінің, өмірінің қуанышы жайлы айтып кеткім келеді, бауырлар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламның заманында сондай бір уақиға болыпты. Пайғамбарымызға бір адам қонаққа келеді. Қонаққа келсе, пайғамбарымыздың үйінен сол қонаққа беретін ас табылмай қалады. Ойлаңызшы. Үйінің барлығынан сұратып отыр. Ана үйді сұраңыздаршы, Айшаның үйінен сұраңдаршы, мынаның үйінен сұраңдаршы. Сұрап келіп жатыр. Жоқ үйде еш нәрсе. Жоқ үйде еш нәрсе болып отырады. Айша анамыз айтады ғой, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам үйінде 40 күндеп қазан қайнамайтын кездер болатын дейді. Сіз бенен біз үйге қаптап күріш, қаптап ұн менен макаронды үйіп қоямыз. Ана қап азайып жатқаннан базарға жүгіреміз тағы. Өтірік па?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem осылай қиналып мешіттің ішінде мына қонағымды қалай күтсем екен дегенде сахаба пайғамбарымыздың мұңын көзінен байқап жанына кеп Расулалла өтініш сіздің қонағыңызды мен күтсем бола ма деді. Ойлаңыз, жігітті қараңыз. Ол кісі тіпті үйіне барып әйелінен де сұраған жоқ та, үйде бір нәрсе бар ма деді. Пайғамбардың қонағын күткісі келіп тұр. Ол да кедей адам еді. Пайғамбарымыз күте алсаң күт дейді. Қуанғанынан жүріңіз, жүріңіз деп алып келе жатыр. Есікті қаға салып айтады. Ей, бәйбіше, қуанбайсың ба? Біздің үйге бүгін әлемдердің Раббысы сүйген пайғамбардың қонағы келе жатыр. Мадинада біздің үйден бақытты үй жоқ дейді. Біздің үйден бақытты үй жоқ бүгін Мадинада. Бүкіл тыққан нарынды шығар, дастарханды жай дейді. Үйге кіреді. Кірсе әйелі берір келтіріп айтады. Қожайын, отағасы, біздің үйде мына балапандарымыз жейтін ғана тамақ бар. Бүгіндікке екеміз жейтін тамақ жоқ еді. Бүгін біз аш жататын едік суменен. Ал мынау балаларымыздың ас еді. Соны берейін ба дегенде, иә дейді. Сонда өзінің де балаларын да пайғамбардың қонағы үшін аш қалдырайын деп отыр. Солайша әйелі тамақты пісіріп келеді. Балаларын ұйықтатып тастайды. Сөйтіп, ана кішкентай ғана тағам қонаққа жетсін, соны тойсын деп, майшамды түрткілеп тұрып өшіріп қояды. Май таусылып қалды дейді. Сонда қонақ жоқ, ішінен етпейді, отыра береміз. Айдың жарығы да түсіп тұр. Сол қараңғылықта әлгі отағасы үйдің иесі тағамды жеген сияқты қолыменен қонақтың алдына ысырып-ысырып, тамақ дәмді болды, да, қонақ, дұрыс па, қайдан келдіңіз, есіміңіз кім деп, әңгіме мен әлгі кісінің алдына ысырып отырып сол кісіге тамақ береді. Тойдыңыз ба, енді шаршасаңыз төсек салып берейік деп, ол кісіге төсек салып беріп, әйелі екеуі үйдің шатырына шығып жатады. Сөйтіп ертеңіне таң ертең қонақты пайғамбарға қайта табыстау үшін пайғамбарымыздың мешітіне алып келеді таң намазына. Келе жатқан кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жымиып мешіттің алдында күтіп тұрғанын көреді. Пайғамбарымыз айтады, маған бүгін Жібірейіл келіп мына бір Құран аяттарын оқып берді дейді. Алла тағала өздерінде таршылық бола тұрып Алланың ризалығын іздеген адамдардан риза болды бүгін деген аят оқып береді. Пайғамбар білген жоқ қой олардың таршылығын. Олардың бала шағасы да өздері де аш екенін білген жоқ. Бірақ Аллах білуші ғой. Аллах білуші еді бауырлар. Міне пайғамбардың жанындағы халық осындай қылып бізге ислам дінін алып келді. Осындай құндар төленді бұл исламға. Осындай бір бағалар төленді. Ал енді кейбіреулер осы бір ислам дінін соғыспенен бір бұмағыр исламның мүлде ғұламаларымыз айтып жатқан ұғымнан теріс ұғымда түсіндіргісі келеді. Халайық ислам діні кең дін. Ислам дінінде барлық нәрсе бар, иә, бірақ халайық. Егер сіз екі аяғыңыз бекем болып, шайтаннан, өзіңіздің нәпсіңізден қорғанбасаңыз, сіз қалай қолыңызға қару алып, еліңізді қорғай аласыз, айтыңызшы. Дәлел айтайыншы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда бір хадис бар. Пайғамбарымыз айтады, мына Константинопольді айтады. Константинопольді басып алған әмірші
kanday tamasha emirşi. Onu basıp alğan əsker kanday tamasha əsker deydi. Sol əskerde jetelep bargan Muhammad Fatih degen sultan edi. Türk'tün sultanı. Sol sultan əskerin kalay dayındaydı desen işçi. Konstantinopel'de basıp alığa əsker dayındığını kör. Elin özü bütün kiyim kiyip alıp Oman Halifan'ı eskertsin işçi. Bütün kiyim kiyip alıp elin aralap tekseled eken deydi. Sol elin aralap tekserip bir dükenge gelip zat satıp alıptı. Mağan mısal aytıp jatırım. Mağan bir kele kürş beriniz deydi, kürş beredi. Endi bir kele may beriniz dese әлгі дүкенші тоқтатады. Кешіріңіз, мына менің көршім бар. Майды сол көршіден алыңыз. Ол кісі де бала шағасын бақсын дейді. Бөлсет. Қазіргі базардағылар. Мынадан алмаңыз. Ол оны сатып жатқандар Қытайдың тауары, менікі түріктікі. Анадан да алмаңыз, мен сізге ең арзан бағада беріп жатырмын, деп ант ішеді. Ойлаңыз, екі халықтың құны қаншалықты, е? Адамдық құндылығын айтып жатырмын. Адамның құндылығының, біздің мұсылмандардың құндылығымыздың түсіп кеткенін қараңыз. Міне осы әскер менен барып сол Константинопольді алады. Болмаса сол Константинопольдің түбінде неше мыңдаған сахабалар жатыр жерленіп. Ала алмады солар, сол Византияны. Ала алмады. Бірақ Аллах сол бір елге фатих берді, бауырлар. Өзі таңдапты. Неге бауырлар? Ол сахабалардан абзал деп жатқан жоқ па? Халайық, олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хидаятын алып, сол кісінің ұстанған жолынан ұстанған халық болғасын жеңіс береді. Егер соның жолын ұстанбасаңыз, екіненің қайғысында қаласыз, бауырлар. Біздің ислам дініміздің кеңдігі ешқандай ұлт таңдамайды. Тереңдігі ешқандай ғасыр, жыл, бір сағат, екі сағат таңдамайды. Бәлкі, бауырлар, исламымыз кең, білімдеріңіз. Исламымыз терең, кішкентай білгеніңізде қатып қалмаңыз. Менікі ғана дұрыс деп. Бәлкі жұмсақ болыңыз. Мұсылмандарға кең болыңыз, бауырлар. Осы мешітке кірген әрбір азамат, әрбір ер мен әйел не үшін келеді? Алланың ырзалығын тапсам екен, маңдайымды сәждеге қойып, «Я Раббым, бүкіл бергеніңе мен білетін, мен білмейтін, барлық берген нығметіңе шүкір» деп, басын маңдайын сәждеге қою үшін келеді. Ойлаңызшы, сонда осы әрбір Алланың ырзалығын іздеп келген әрбір адам бауырымыз емес па? Қашан біз өлеміз білмейміз. Сондықтан шамамыз келгенше жақсылық жасап, шамамыз келгенше Аллах үшін деп мұсылмандардың қызметінде болыңыз. Мұсылмандарды қаралайтын іс емес, жарыққа алып баратын, жақсы ететін іске қарай ұмтылсаңыз, нұр үстіне нұр болады деген келеді. Я Расул Аллах, يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد.
وارث منا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم أصلح أمور المؤمنين اللهم أصلح لنا ديننا ودنيانا وآخرتنا اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسي ورد كيده إلى نحره وجعل تدميره تدبيره يا أرحم الراحمين Dert sırkat nauqaslarımıza şifa ber. Dünyadan ötkenlerge rahim kılgaysın. Qanday da bir ahiret dünyelik tilekleriniz bolsa qabul etip künalarımızı keşirgeysin. Allahumma ighfir warham wa anta khayrul rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Okay.